Жалғастырамыз. Биыл қаламызға өзге аймақтардан 39 отбасы көшіп келіп, мемлекеттік қолдауға ие болды. Қоныс аударушыларға бір жылғы төлем ретінде көшуге субсидия беріледі. Биыл оның мөлшері әр отбасы мүшесіне 70 айлық есептік көрсеткішті құрайды. Олар мамандыққа сай жұмыс орнымен қамтамасыз етіліп, пәтер ақысын өтеу шығыны мемлекет есебінен төленеді, дейді жұмыспен қамту орталығының мамандары. Еңбек күші басым өңірлерден ерікті түрде қоныстандыру еңбек мемлекеттік бағдарламасының үшінші бағыты. Оған қатысушылардың тұрақты жұмыс тауып, жайлы өмір сүру үшін мемлекет тарапынан тиісті жағдайлар қарастырылған. Семейге қоныстандыру бағдарламасы шеңберінде соңғы 3 жылда 100-ге жуық отбасы көшіп келіп, мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көруде. Биылғы жылға 2021 жылға 33 отбасы 73 адам санын құрайтын адамдарды көшіру керек болатын. Бүгін күнге ағымдағы жылдың осы есеп беру мерзіміне уже Семей қаласына өңіраралық қоныс аудару бағыты бойынша барлығы 39 отбасы 74 адам қоныс аударып белгіленген квота 110%-ға орындалып отыр. Қоныс аударуға ниет білдірген отбасының әр мүшесіне 70 айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде бір жолғы төлем ретінде көшу субсидиясы беріледі. Сонымен қатар мамандыққа сай жұмыс орнымен қамтамасыз ету мәселесі қарастырылып, пәтер жалдау және коммуналдық қызмет ақысын өтеу шығыны мемлекет есебінен төленеді. Шетелден көшіп келген ағайындарда бағдарламаға қатысып, мемлекеттік қолдауға жүгіне алады. Алматы, Жамбыл, Түркістан, Қызылорда облыстарынан сондай-ақ мына Алматы қаласы мен Нұр-Сұлтан қаласынан келіп қоныс аударып жатыр. Алыстағы шетелден де қандас ағайындарға да көңіл бөлеміз. Биылғы жылға екі отбасы, екі кісіден тұратын адам, біреуі Ресей елінен, екіншісі Қытай елінен келіп қоныстанды. Айта кетейік, қоныс аударушылармен тиісті әлеуметтік келісім шарт жасалады. Оны бұзғандар мемлекеттен төленген ақыны қайтаруға міндеттеледі. Жұмыспен қамту орталығының ақпараты бойынша былтыр шаһарымызға 28 отбасы көшіп келген. Олардың арасында 31 адам еңбекке қабілетті болса, оның барлығы дерлік тұрақты жұмыс орнын тапқан. Бердібек Қарымбай, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.